сәттесіздер. Дайындалып алған шығарсыздар. Енді Нұрдәулет. Арман ағам өзі құлағын келтіріп бер домбыраңның. Нұрғисаның? Нұрғиса атамыздың әлкесі күйі. Бәрекелді. Ал кеттік. Әсерлі, әдемі сіздерді орта жолдан үзе алмадық. Бәрекелді. Арман мырза, енді сіз Нұрдәулеттің арманын орындадыңыз дәл қазір. Иә, енді. Өзім ойланып тұрдым, мен осы маман ретінде қандай баға бересіз енді? YouTube-тан көрдім дедіңіз бұған дейін, иә? Әрине, қазір Нұрдәулеттің ойнағанын. Шыны керек, қаз көп балалар. Енді қазіргі заманда бұрын нота болмаған дедім ғой. Қазір нотаның бәрі бар. Бірақ мынау құйма құлақтық деген қалып баратыр бізде. Сондықтан бұндай жаста дәлме-дәл шығару, мынау деген құйма құлақтың, мынау жалпы сұлықтың өте керемет естуі, құлақтың есту қабілеті өте мықты дамыған. Және бұндай күйлерді орындау өте қиын. Өте қиын, оны сахнаға шығару, оны жалпы бойындағы, мен таңғалып отырмын да, жаңа ойнап атқан бүкіл анау қасиеттерді алған Нұрғиса Тілендиевтен бар, менен алғанда ол әр адамның қолынан келе бермейді. Біздің де арманымыз болған осы Нұрғиса Тілендиев сияқты болсақ екен деп. Тамаша. Абайдың сөзі бар ғой, болмасаң да ұқсақпақ деп. Бәрібір біз Тілендиев бола алмаймыз. Бірақ сол кісіге ұқсасақ па, бір жерімізбен осы күйіп тарту мәнерінде болсын, осы халыққа жеткізсе екен деп. Сол кісілердің дара жолын сақтап қалсақ деген ниет қой. Енді мен міне Нұрдәулетті көргенде кәдімгі жаңағы шертісіден ол шертісті мынау сол қолдың
ойнау тәсілі болады, оң қолдың ойнау тәсілі болады. Соның бәрі меңгерген. Сол қолы деген керемет, тума біткен сол қол сияқты. Оң қолы қалай күре батыр, кәдімгі бұл деген шынында да туа біткен талант. Сондықтан біз әрқашан болашағынан үлкен үміт күттіретін кеші дейсіз ғой. Үлкен үміт. Енді оны шыңдау керек қой ары қарай. Шыңдау керек. Енді мен енді ойладым жаңа осы міне домбырамды беріп жатырмын. Шыны керек енді осы домбырадан артық қазақ. Концертіңізге шақырып жатсыз. Концертіме шақырып жатырмын. Енді біздің ұлттық консерваторияға шақырам. Бәрекелді. Бізге иә. Тамаша. Ұлттық консерваторияға шақырамыз. Біз әлі Нұрдәулеттің ішінде әлі талай ішінде шықпаған әлі дүниелер бар. Соны әрі қарай дамыту керек, өсіру керек. Бізде консерваторияда енді Құдайға шүкір Айгүл Кенбаева сынды күйшілері бар, Біләл Ысқақов сынды шертпе күйдің шеберлері бар. Сол кісілерден барып дәріс алса, және де мен өзім де дәріс беремін, оған мен дайынмын. Әрқашанда консерваторияға өзім шақырамын. Бәрекелді. Енді айтып отырмын, шығармашылық кешіме міндетті түрде шақырамын. Соған жақсылап дайындаймыз. Әлі қиса болсын, аққу болсын, тағы күйлер дайындап. Анасынан бір ауыз естігін келіп отырып, әсерде отырған сияқты я мама сөзін тілегін жеткізсін. Қобал жүріп отырмын әрине сіздердің арқаңызға. Осы ниет ұжымына рахмет, алғысымызды білдіремін. Осында баланың арманын орындап бергендеріңізге Арман Жүдебаев мырза сізге де рахмет. Қобал жүріп отырмын, не айтарым білмеймін, рахмет үлкен. Рахмет анасы, сізге де рахмет. Осылай балаңызды жетектеп алып келіп, рух беріп отырсыз, қолдау білдіріп отырсыз. Рахмет Арман ағасына да, сені үлкен сахнадан расымен көріп отырмыз, иә? Құрметті көрермен Нұрдәулетті. Болашағың жарқын болсын. На домбыраны 7 жасынан өз ақша жинап, істетіп, кеше жақында істеттік. Бір жыл болды осы. Өз ақша жинады аға. Тамаша. Енді міне Арман ағасының домбырасы қосылып отыр.